Мәскеуге жұмыс сапармен барған елбасы Нұрсұлтан Назарбаев дәл қазір Кремльде жоғары еуразиялық экономикалық кеңеске қатысуда. Келелі кеңесте кеден одағына мүше мемлекет басшылары өзекті мәселелерді кеңінен талқыламақ. Жиында интеграциялық құрылымдар мен кеден одағы және бірыңғай экономикалық кеңістік аясындағы ықпалдастыққа басымдық беріледі деп жоспарланып отыр. Ресей астанасынан әріптесім Елдар Бақпаев оқиға орнынан тікелей байланысқа шығып, бүгінгі күнге жоспарланған шаралар жайында баяндап бермек. Елдар, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, әріптестер. Қазақстан, Ресей, Беларусь елдерінің қарым-қатынасы жылдан жылға жандарын алыс-берісті артып келеді. Себебі ұстанған бағыт пен бекіген құжаттар оң нәтиже көрсетіп, еуразиялық интеграция жаңа сатыға көтерілді. Оған Мәскеуде өтіп жатқан жоғары еуразиялық экономикалық кеңес дәлел деп айтуға болады. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев әріптесі Владимир Путинмен екіжақты кездесу өткізді. Күн тәртібінде мемлекет басшылары шағын және кеңейтілген құрамда жүздеспек. Мұның барлығы әр елдің игілігі үшін жасалуда. Нақтырақ айтқанда, ол отандық тауар өндірушілерге кедергісіз бизнесін өркендету жолындағы бірге қадам екендігін аңғартады. Әрине, мұндағы басты мақсат еуразиялық ықпалдастықты бекемдей отыра ел экономикасын арттыру. Есесіне бәсеке күшейіп, нарық заңдар жандана түсті. Бүгінде Қазақстанның кеден одағы елдерімен сыртқы сауда айналымындағы үлесі өсті. Бірақ осы тұста түзету енгізілуі қажет кемшін тұстар да жоқ емес. Әсіресе Қазақстан өнімдерін Ресей мен Беларусь нарығына жеткізуде. Ол бүгінгі жоғары еуразиялық экономикалық кеңесте талқыланады. Жұмыла көтерген жүк жеңілдемекші үш мемлекет бірлесе әрекет етсе, жаһандық тұрақсыздыққа қарсы тұра алады әрине. Яғни әлеуметімізді арттыру жолындағы түйткілдерді бірлесе шешу қажет. Дәстүрлі басқосу үш елге де өзіндік бір серпін беретіні хақ. Тараптар еуразиялық экономикалық комиссияның қызметі, кеден одағына мүше елдердің өзара сауда-саттығына жоғарыда айтылған кедергілерді болдырмауға бағытталуы тиіс екендігін айтуда. Сондай-ақ мемлекет басшылары күн тәртібінде экономикалық одақ құру мәселесінде қаперге алмақ. Естеріңізге сала кетейік, оның қызметі 2015 жылда басталуы тиіс. Және тағы бір ескерге кететін жайт, ол Қырғызстан мен Армения елдерінде кеңеске мүше үштіктің құрамына енуге ниет білдірген. Әріптестер, біздің әзірге айтарымыз осы, алдағы сағаттарда толыққанды ақпарат тарататын боламыз.